Біріншіден қылатын ішіміз, қазір мына шы сайттан рухаттан өтамыз. Бұл жерде мына sync up деген жерге бір мәрте басамыз ва бұл жерден құйдағыша жерге өтамыз. Регистрация. Ісіміңіз, электрон манзырыңыз, давлетті белгілейсіз әрбетті. Хош, біз Русиян белгілейміз тілді. Пароль ойлап топасыз, пароль қайта тәкірілесіз. Skype бұл Skype болмасын шарт емес. Бүйірге птички қоясыз. Бүйірге мітті птички қоямыз. Ва submit түгмасын босамыз. Сіз электрон почтазге активация қылыш үшін хат жөнатылады ва өші хаттан активация қорарасыз. Бұл сайтына. Кейін бейім оланы login деген жоғы өтіп, сайтызге кірішіз мүмкін, аккаунтызге. Ва хазір мен аккаунтымға кіраман. Мәне davolash.ru сайтына аккаунтыға кірдік, бүйірді. Мәне бит деген реклама. Медрацадан өткен активни ва бұр үшіліп келепті. Бүйірді қазірше баланста 20 сет пұл үшіленген. Бүйірді статистикадан көрішіміз мүмкін, қанча пұл үшіленгенні, қанча клик болғанны. Хош, мүддатыны кіртамыз бүйірге. Біріншіден башлап, хазіргече. Мына паста 17 сент жазылған, нешта клик болған, қанша пул ішленген ва кликлардан мына бу жерде жазылған. 2 сент, 3 сент, 4 сент, 1 сент пул түшкен. Ҳар бита кликка 1 сентдан берилар екен. Мына күндан күнге көбірек клик болыпты. Хола шундай пул ішленеді ва бу пулыңыз 20 доллар болғанда вебмани хамёрыңызға олышыңыз мүмкін. Пулыңызды. Бірінші навбатта қыладыған ішіміз бұл әлбетте сайтымыздың рухаттан өткізіш. Бұның үшін мына жойға бір мәрте басамыз. Сайт деген жойға. Енді сізде одатта еш нәрсе болмайды, мен бұл жерде бітті қосып қойғанбыз біз. Бұл жерде сіз мына ad site деген жойға басасыз. Сайт қош деген жойға. Сайтыңыз домен кіртесіз. URL адресін кіртесіз манзілінің. Сайт тілін белгілейсіз, әлбетте өзбек тілі де, яки өз халқыңыздың басқа тілі белгілейсіз мүмкін. Одан кейін бұрда вебсайт сізге қанша адам кіреді күніге, өшені белгілеп қоюыңыз керек. Мыңтадан 5000-ге қачамы, 5000-ден 10000-ге қача, яки 1000-ден кемірек болса, мына оны бір мәрте басып қоясыз. Ва ад деген түгмасын бір мәрте басамыз. Олар бірнеше күнде, 1-2 күнде модерациядан өткізеді сізді, егер сайтыңыз талапқа жауап берсе. Кейін екінші қыла деген шыңыз бұ. Мынау жойға бір мәрте басамыз. Бұрды ісім шарфыңыз кіртасыз, телефон рақамыңызды кіртасыз. Бұ обязательный қыла деген шыңыз. Бірінші нәбәт ұшылары кірттің ба сави түгмасын бір мәрте басып қойын, сахрайын түгмасын. Мұнан кейін payment method деген жойға өтасыз, яғни бұлды қандай омақсыз. Бұрды кіршіз мүмкін вебманины. Бұрды вебманины белгілейсіз. Минимальный сумма 20 доллар. 20 доллардан кем ала алмайсыз. Мысалы үшін 19 қысайыз. Минимальный 20 доллар деп шығады. 20 яки 100 қып қойшыз мүмкін. Хар жа бұл еткенде өші суммаға автоматик өтады. Электрон кашілік өзге бөрді өзді. Ва вымызы кашілік рақамызды кіртіп қоясыз. Рухаттан өткенде кірткен паспорт паролізді кіртіп, next түгмасын бір марта босасыз. Бұрды реферальный линкларыз бор. Реферальный жығышыз мүмкін. Ондан кейін мына WordPress плагин деген жоғы бор. Яғни WordPress-ті сайтыз ішіленген болса, сайтыз WordPress-ті ішіленген болса, мақсус плагин ордамында рекламарды автоматик жойлаштырышыз мүмкін. Яқшы, кейінгі қыла деген ішіміз бұл визит қойыш. Визит деген жоғы өтеміз. Ва бұрды ғазы мені біттегіне визит бор. Сіз визит давай қылышыз мүмкін. Бұрды ад визит деген жоғы бір мәрте басасыз. Хош, сайт номын кіртасыз. Ва яна бұрда ад видес. Деген жағы бір мәрте басамыз. Бұра бұрда рекламаның көрінісі, қандай көрінішті бөліші көрін тұрды, ва бұрда HTML кодлар болады. Хазір біз әвәл сахрайын қылшымыз керек. Сочын сахрайын қылып. Виджетіміз номы. Дарс үчін. Дарс. Үчін деп аз қоя қаламыз. Бұл жерде біріншіден птичканы алып қояйын, чөнки бұл жерде айтыпты ки, бехайор рәсімдер хам көрінеді деп айтыпты рекламада. Бұл жерден птичканы алып қоямыз. Екіншісі де
O'sha ikkinchisida bu yerda endi shok rasmlar, ya'ni e'tibordan juda ham tortadigan rasmlar chiqadi. O'sha reklamangizda bu yer bilan bu yerga petichka qo'yib qo'yamiz. Ikkinchisida animatsiyali rasmlar. Pastiga petichka qo'yib qo'yavering, o'shanda saytingizga moslashadi, adaptivni bo'ladi blokingiz. Keyingisiga o'tamiz. Bu yerda reklamani sonlarni joylashtirishingiz mumkin, gorizontal, vertikalini. Aytaylik boshlanishiga 2 ta qo'yamiz, 2 ta ustunda va bunisi ham 2 ta. Ya'ni 4 ta rasm bo'ldi mana. Kiritishingiz mumkin ko'proq qilib xohlasangiz. Keyingisi tekst. Tekstlar nastroykasi, ranglarni o'zgartirishingiz mumkin mana. Markazga joylashtirishingiz mumkin. Mana tekstlarim sirasi avtomatik markazga joylashtirildi. Xullas, bu yerda rangini o'zgartirib, shriftini o'zgartirib moslashtirishingiz mumkin o'zi saytingiz shabloniga, razmerlarini ham o'zgartirib. Keyingisi xo'sh, background color. Rasmni fonni rangi. Xo'sh, bu yerda ramkani chizig'i, mana chekkasi, rasm chekkasida qora ramka chizig'i bor. Xohlasangiz buni o'chirib qo'yishingiz mumkin yoki boshqa rangga belgilab qo'yishingiz mumkin. Xullas, shirinasi 200 ekan. Saytingizni bloklarga moslab shirinasini kiritasiz. Saqlaymiz. Mana saqlanib bo'ldi. Endi bu yerda mana HTML kodini olib joylashtirishingiz mumkin. Men sizlarga hozir HTML kodini qanday joylashtirish haqida aytmayman, chunki agar HTML CSS tilida ishlangan saytingiz bo'lsa, dasturlashtirilda, demak o'zingiz buni juda ham yaxshi bilasiz. Men hozir WordPressda qanday qilib ishlashni tushuntirib o'taman. Bu yerda hozir mana shu yerda ham biroz aytib o'tib ketaman. Bu yerda mana bu o'sha reklamamiz joylashadigan joyi bu. Pastidagi esa bu shunchaki saytingizni qayeriga bo'lsa ham bir joylashtirib qo'yishingiz kerak. Ya'ni ruxsat berilgan joyiga saytingizni joylashtirib qo'yishingiz kerak. Buni esa reklama chiqib turadigan joyiga joylashtirasiz xullas. Bo'ldi, bu reklamamiz mana widget degan joyga o'tsak, shu yerga tushdi mana. Birinchi reklama, mana bu esa ikkinchi reklama. Buni bu yerda mana shu yerda o'zida HTML kodini olishimiz mumkin, yana kerak bo'lsa yoki o'zgartirishlar kiritishimiz, o'chirib tashlashimiz mumkin. Xo'sh, endi WordPressda ishlangan saytimiz uchun mana WordPress akkauntiga kirdik. Bu yerda add new deb qidiramiz. Plugin новый, давайте новый плагин, на плагин чықты. Орнатамыз. Активировать қоғырамыз. Енді сайт көтамыз. Сайт көтсік мен тәмін көріп тұрсыз. Одно плагин деген жой бар. Үшін бір марта болсақ. Demak, token kodini kiritishimiz kerak ekan. Buni olamiz hozir bu yerdan. Mana bu joyga o'tamiz profilimizga. Bu yerdan WordPress plugin degan joyga o'tamiz. Nechta sayt kiritgan bo'lsa, shular chiqib turadi. Bizda bitta davolash sayti va mana token raqamini kopiya qilib olib, bu yerga tashlaymiz. Сохранить изменения. Bo'ldi. Endi mana bu joyga bir marta bosamiz. Hozir bizga taklif qiladi o'zi qayerga reklama joylashtirsak bo'ladi deb. Teparoqda postda qo'yishimiz mumkin reklamalarni mana. Bu yerga bir marta bossak mana ikkita reklamamiz chiqdi. Reklama birinchi kiritganimiz va dastur uchun deganimiz. Buni bir marta bosib mana tugmani bosib ko'rishimiz mumkin. Reklamamiz qanday ko'rinishda bo'lishini. Hozir zagruzka bo'lsin. Va reklamamiz chiqib turibdi bu yerda уже. Сразу reklamamiz chiqdi. O'chiramiz buni. Bu qayerga mos bo'lsa, mana shu yerga qo'yishimiz mumkin, tepada joylashtirishimiz mumkin reklamani. Mana shu yerga. Yana qayerda bor? Pastiga joylashtirishimiz mumkin, mana footerda, kommentariyada bor, joylashtirishimiz mumkin. Bu hozir endi maqolalarda, rubrikalarda, page bo'lsangiz, sahifalarda joylashtirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, main, kategoriya,
Xullas, shunday reklamalarni joylashtirasiz. Bu saytdan ro'yxatdan o'tish manzilini videoni